Ассалаумағалейкум, достар. Мен міне Астанадамын. Менің артымда Нұрлы жол вокзалы. Ал мынау менің досым Райымбек. Көріспегелі 2 жыл болды. О, Санат, қалайсың? Жақсы, жақсы. Қазір мен оқырмандармен сөйлесемін. Мен амандаспайсың ба? Тұрш, оқырмандармен сөйлесемін. Оқырмандарым сол ма, екі адам ғой. Құдды бір 200 адаммен сөйлесіп қандайсың? Жүр онда Астана, мен саған Астананы көрсетейін. Астана деген осы былтыр елордамыздың 20 жылдығы атап өтілді. Қаламыз осынша аз уақыттың ішінде үлкен мегаполиске айналды. Мынау мысалы Сарайшық көшесі. Санат. Иә, тыңдадым. Айтып. О, бек, ассалаумағалейкум, қал қалай? Мен бүгін Астанаға келдім. Астана деген суық екен арасы. А, айтпашы, Дубай қалай? Маған сәлем жолдаш. Парақшама салып қояйын. Санат. Ау, бағанадан бері қарап отырмын, қоралып телефон. Қолын тастамайсың. Болды. 2 жыл көріспедік деп қоясың, сағынғаның осы ма? Ренжімеші болды. Енді телефон деген заман талабы, онда тұрған ештеңке жоқ қой. Қазір мына құралсыз өмір сүру мүмкін емес. Әлеуметтік желілерді ауру деп айта алмаймын, себебі ол бір сіздерде бір арнайы бір симптомдар мен физиологиялық тұрғыдан бір симптомдар байқалмайды, иә? Статистика бойынша ел тұрғындарының 20% күнінің 5 сағатын әлеуметтік желіде өткізеді екен. Интернетке тәуелділік тек біздегі мәселе емес. Мұның жаһандық эволюцияға тигізіп отырған зияны баршылық. Ғалымдар әлеуметтік желі өмірімізге дендеп енгелі бері өнертапқыштардың саны да жылдан жылға азайып бара жатыр деп дабыл қағуда. Иә, экранның ар жағынан біреудің өміріне қызығу жақсылық емес әрине. Осы ретте психолог мамандар бұл әдетке тоқтау салудың бір қатар жолын ұсынды. Егер адамның ішінен өзінің проблемасын сезініп, сол проблемаға бет бұрмаса, ол ешқашан оның проблема екенін сезінбейді. Сондықтан да бұндай кездерде оның бір достары, жақындары соған алаңдаушылық танытып, көмек беруге қол созу керек. Әлеуметтік желі бақыттылардың мекені. Кім-кімді алып қарасаңыз да, оның виртуалды әлемі тек көңілді әрі қызықты бейнелермен толтырылған. Интернет желісін мамандар көп жағдайда біреудің бақытына ортақтасу деп атайды. Өйткені сіз экранның ар жағына үңілген сайын өз өміріңізден шеттей береді екенсіз. Көбінесе бос адамдар, мына психологиялық тұрғыдан, эмоционалдық тұрғыдан жұтаңдау, бір ізден сырттан бір сол бір әркімнің жаңағы саяхаттауын көру арқылы ол өзі де сондай бір жерге барғандай сезініп отыруы мүмкін. Виртуалды кеңістікке шынайы өмірден тіпті алшақтап кетуі мүмкін. Сізге көп-көп рахмет, көптеген пайдалы кеңестер алдық. Сіздерге де рахмет, өмірлеріңізге тек сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Жаңағы маманның айтқаны дұрыс шығар, бірақ мен бәрібір де өз ойымды өзгертпеймін. Әлеуметтік желі деген өмір салты, онда тұрған ештеңе жоқ. Осы Санат, сен Қуандық ағаң мен Арай жеңгенің перзент туғанын білесің бе? Рас па? Құтты болсын, бауы берік болсын. Оның маған несін айтасың, өздерін айтпайсың ба? Оларды инстаграм жоқ қой, қалай айтамын мен оларға? Әне, көрдің бе досым? Әлеуметтік желі деген алысты жақындатқан мен, жақымды алыстатады. Дұрыс айтасың, хабарлас болармын, халдерімді біліп қояйын.